Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Алдымен денсаулық сақтау министрлігі жариялаған статистикаға тоқталсақ, елде 11308 адам коронавирус жұқтырып, оның 5458-і жазылып шықты. Өкінішке қарай 41 адам бұл індеттен көз жұмды. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонағы Алматы облыстық бас санитар дәрігерінің орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат Мырза, қош келдіңіз. Сәлеміз. Бүгіннен бастап, яғни кешегі түнгі 12:00-ден бастап, еліміздегі бүкіл блок бекеттердің барлығының алынғанын халық хабардар. Дегенмен, тосқауыл бекеттер алынғанмен, карантин талаптары әлі де сақталды, солай емес пе? Карантин біздің облыста және біздің елімізде әлі жарияланған. Тек қана осы бүгін шыққан қаулымен бойынша карантин босаңсыту шаралары енгізілді. Бұған енді жаңа өзіңіз айтып кеткендей блок бекеттер алынды. Барлық жерде. Облыстың аралықтарында, аудан аралығында, қала аралығында. Ол дегеніміз енді халық жан жаққа өзі еркін жүре береді. Өздерін жеке көліктермен, басқа да қоғамдық көлікпен қосқанда. Енді бұл карантинді шараларды босаңсыту дегеніміз карантин алынбайды. Карантин шараларын біз әлі де қолданамыз, әлі де міндеттейміз елдерге, әлі де соған арнайы мобильдік топтар тексеріс жүргізіп, бақылау жүргізеді. Міндет түрдеді. Ол болсын сауда объектілері, жұмыс жасайтын мекемелер, басқа да көшелерде, қоғамдық көліктерде, барлық жерлерде. Білесіздер, әр мекемеге, әр жерге өзінің міндеттемелері бар. Ол енді әрине бәріміз жаттанды болғанымен, ол санитайзерлер міндетті түрде болу керек. Әр мекемеге, болмасын магазинге кіре берісте, шыға берісте. Міндетті түрде біз бетпердені киіп жүруіміз керек. Ол сол мемлекеттік орган болсын, басқа да сауда орталық болсын, қоғамдық көліктің іші болсын. Сонда деген, енді жиі-жиі желдету, жиі-жиі дезинфекциялық жуып, тазалау дегендей, ол шаралардың бәрі бізге әдетке айналу керек. Осы індетке қарсы емес, алдыдағы өмірде де ақырын-ақырын адам соны өзінің әдетіне айналдыруымыз керек. Енді Асхат Мырза, маман ретінде айтыңызшы, дәл бүгінгі күннен бастап барлық блок бекеттердің алынғандығы бұл біздің елімізде жағдайдың тұрақтануын көрсете ме? Жоқ, солай жасауға біз міндетті болдық па? Жоқ, біз міндетті болған жоқ біз. Бұның бірі ол жағдайдың, мына денсаулық министрі айтқандай, Елжан Біртанов Мырза, біз осы аурушандықты қазір толықтай өзіміз под управлением. Біздің бақылауымызда, жіті бақылауымызда. Соған қосқанда біздің жатқандардың барлықтарыңыз білесіздер, 80%-дан астамы ол жеңіл формада, яғни симптомсыз формада жатқан адамдар. Оның енді бір жақсылығы да бар, енді жаманшылығы да бар. Сондықтан ведомстволық аралық комиссия үкіметтің сондай шешім қабылдады. Асхат Мырза, осы жерден сөзіңізді білейін. Мәселен, көрермен коронавирустың қандай жақсылығы болуы мүмкін деп ойлап қалуы мүмкін. Сіздің айттырған қай жақсылық? Енді біз қараңыздар, мына коронавирустың қарсы көп нәрсенің көздері ашылды мемлекетімізде және бүткіл әлемде. Біріншіден бастасақ, біз қазір денсаулық сақтау ұйымдарын реттеліп алдық. Біз оны қазір бүткіл мемлекет мекемеде істейтін медицина қызметкерлері қазір 100% біледі не істеу керек екенін. Халықта бір-біріне деген
ана гигиеналық талаптарды сақтау деген ұғым өте жоғар деңгейге өсті. Тіпті бірінші орынға шықты деп айтайық. Иә. Ол дегеніміз енді жақсылық қой. Тағда осында енді бар мысалдар келтіретін болса. Жақсы, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір мазалап жүрген, білгілеріңіз келген сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз сіздердің сұрақтарыңызды студияда қонаққа жеткізетін боламыз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, хабарды күтеміз. Енді мынау блок бекеттер алынғаннан кейін қазір барлық азаматтар осы 2 айдан астам уақыт, тіпті 3 айға жуық уақытта үйге қамалып отырған азаматтардың барлығы енді несін жасырамыз? Ары-бері сабылу басталады. Арқаны кеңге салатын уақыт басталады. Ертең тіпті жағдайы ушығып, ауыздықтай алмай қалмаймыз ба? Ондай қорқыныш жоқ па? Енді ол әрине қорқыныш болу керек бәрімізде. Бірақ жаңағы мен айтқандай, барлық алдын алу шаралары қазір барлық жерде, барлық деңгейлерде, ауыл болсын, қала болсын, аудан болсын, ол қолға алынған. Мемлекеттік органдардың бәрі әкімшіліктен бастап, олардың бәрі дайын. Басында, енді өздеріңіз білесіздер, ана қаңтардың аяғында Қытайда ұшып жатқанда, біз ол не екенін де білмейтінбіз. Қалай оны алдын алу керек екен, қалай онымен күресу керек екен. Таныс емес. Ал енді қазір бүткіл әлемнің тәжірибесі бар, өзіміздің жинаған сәл-пәл тәжірибе бар. Сондықтан енді бұған енді біз дайын болып, біз сонымен бірге өмір сүруге үйренуіміз керек. Өйткені енді бәрімізге мәлім, ол экономикаға өте ауыр соғып отыр. Басқа да саяси жағына да өте ауыр соғып отыр. Сондықтан біз үйренуіміз керек осы жұқпамен бірге өмір сүру. Осы тәртіппен көп адамдардың бүткіл әлемде, біздің мемлекетімізде көп адамның көзқарасы өзгерді. Өзіңіз оны түсініп отырсыз, көріп отырсыз. Індет келгелі бері көптің көкейіндегі жауап жоқ үлкен сұрақтың бірі той томалаққа қашан рұқсат беріледі деген еді. Блок бекеттер алынып, енді біздің мейрамханаларымыз, тойханаларымызда ашылып қалады ау деген, я болмаса ашылып жатқан шығар деген үмітпен отырған ағайынға не айтамыз? Бүгін шыққан енді 14-ші қаулыда өздеріңіз оқыдыңыздар. Қоғамдық тамақтану орындары тек қана 50 орынға дейін. Ол 50 орынға дегеніміз бір ұжымнан емес, бір жанұядан емес. Ол әр адам жиналған кезде ғана, сонымен қатар ол 50 адам болған кезде де олардың ара қашықтары болу керек, 2 метрден аз болмау керек. Басқа да ол жердегі жүрген адам, енді официантымыз бар, аспазшымыз бар, міндет түрде бетперде, қолғап киіп жүру керек, сонда енді сақтық шаралары. Жақсы, бұған қазір орылатын боламыз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым, монша қашаннан бастап ашылады? Рахмет көрермен сауалыңызға. Я, мейрамханадан кейін монша. Моншалардың ашылуына, жаңағы сауналардың, спалардың ашылуына рұқсат бар деді 14-ші қаулыда. Бұл қандай монша? Қоғамдық монша ма? Жоқ, жеке жаңағы азаматтардың ауласына монша ма? Қалай? Сол жағын барлық моншаларға, барлық спа центрлерге, барлық бассейндерге, барлық сондай жұмыспен айналысатын субъектілерге, бизнестің бәріне рұқсат. Рұқсат бердік. Рұқсат берілді. Олардың бәрінде әрқайсына талаптары бар. Ол енді жаңағындай барлық жердегідей талап. Ол жерде жұмыс жасайтын адамдар міндетті түрде күнделікті кешкісін дене қызуын өлшенеді. Содан кейін бір қызметкер бір себеппен келмей қалса, оның себебін анықтау керек міндетті түрде. Неліктен келмей қалды дегендей. Енді жаңағы бетперде дезинфекциялық режим күшейтілген, ана суды алмастыру бассейнде болсын, басқа жерде болсын, сондай шаралармен олардың бәріне рұқсат. Асхат мырза, осы жерде бір заңды сауал туындайды. Мәселен, үлкен моншалар бар. 100 адамға дейін, 100 адамның үстінде қабылдай алатын. Ондай моншаларға да рұқсат берілген бе?
Ондай жерде ешқандай сақтық шарасын жасай алмаймыз, бетперде кие алмаймыз, мәселен. Ондайларға да сақтық шаралары қарастырылған, өздеріне лайықты. Оларға жұмыс жасау рұқсат бар. Ал егер ондай моншаларға рұқсат беретін болсақ, мейрамханаларда неге жауып отырмыз? Себебін түсіндіріңізші осы екеуін. Мейрамханаларда енді біз өзіміз түсінеміз ғой. Біз ол жерде көп уақыт өткіземіз мейрамханада. Мейрамханада адам бір-біріне тығыз отырады. Енді сіз той томалақты сұрап отырсыз ғой. Той томалақта енді аз дегенде 5-6 сағат жүреді адам. Ол жерде 5-6 сағат енді сөздің ішінде керек білеміз өзіміз. Ол жерде ішімдікте қолданылады, басқа да шаралар қолданылады. Ал енді моншада, ол енді монша біріншіден енді ол гигиенаның ең бірінші тәсілі, иә. Содан кейін адам енді моншада 5-6 сағат болмайды. Адам жуынып, шайынып. Бірақ енді сонда да дұрыс сіздің сұрағыңыз, ол жерде де кішкене сақтанып, көп уақыт болмай, тез өзінің жұмыстарын жасап, адам қайту керек. Бүгін ғана жарияланған 14-ші қаулының ішінде бір тармақтарын айта кетсем. Мәселен, 14-ші қаулының 3-ші тармағында жабық үй-жайларда ойын-сауық, бұқаралық іс-шараларды, сондай-ақ отбасылық, спорттық іс-шараларды өткізуге тыйым салынады делінген. Жақсы, спорттық іс-шараларды былай қарай қояйық, ол енді түсінікті жағдай. Ал енді 5-ші тармақта келушілердің саны 50 адамға дейін шектелген қоғамдық тамақтану нысандарына рұқсат берілген. Бұл екі тармақ бір-біріне қарама-қайшы емес пе? Мәселен, біз жаңағы неге барып отырамыз? Асханаларға барып, дәмханаларға барып отырамыз. 50 адамға дейін жиналуға рұқсат, ол мейлі бір отбасы болмаса да. Ал бірақ жаңағы үйге жан-жақтан қонақтар келуіне рұқсат етпейміз. Бұл қалай? Ол жаңағыдай мен сізге енді жоғарыда айтып кеттім ғой. Ол бір ұжымнан бірге 50 адамға болмайды. Ол солай жанұядан да. Ал енді кафе, ресторан дейміз ғой, қоғамдық тамақтану жерлері. О жерде енді бір-екі адам келеді, тамақ ішеді, кетеді. Оның орнына басқа біреу келеді. Ол жер, отырған жер, ыдыс-аяғы, столигі түгел дезинфекцияланады. Ол жерде алмасу болып тұрады. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіз бар екен, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Менің қояр сұрағым. Иә, тыңдап тұрмыз. Менің қояр сұрағым мынау. Мынау үлкен зейнеткерлер мен мүгедек адамдарға сұрамақ ақылы ма жоқ, тегін ба? Рахмет, көрермен, сауалыңыз түсінікті. Зейнеткер адамдарға, қария кісілерге тест сынамасы тегін бе дейді? Ол жерде барлық адамдарға тест өту қажеті жоқ. Ол жерде медициналық көрсеткіштер болса ғана, сол кезде ғана тест өтеді. Және болмаса, қарт адам болсын, или сырқат болса, басқа бір жерге ота жасауға, не болмаса бір емдік шараға бара жатқан кезде, ол жерде тест жасалынады, ол кезде ол тегін болады. Бұған дейін біз облыс аумағында қанша адамнан қазір тест алып үлгердік, сынама? Қазір 52 мыңнан астам адамнан тесттен өтті. Тест алып, олардың барлығы мұның алдында жаңағы елімізге керекті мамандықтың иелері болатын, қызметкерлер болатын, мәселен жаңағы полиция қызметкерлері, жаңағы дәрігерлерден алған біз. Қазір кімдерден алып жатырсыздар? Қазір, мысалы, бұрынғы медициналық қызметкерлер, олар қалып отыр. Өйткенде олар енді ең бірінші қауіп сол кісілерде, иә, түсінеміз. Олар әр 14 күн сайын өтіп отырады. Содан кейін мына социалды әлеуметтік жерлер бар дейміз ғой. Ол қарттар үйі, ол ана малютка үйлері, кішкентай балалар. Солар міндетті түрде. Одан кейін мына әскериге шақырылатын призывник дейміз. Солар біріншіден, және одан кейін өздері, мына жаңа мен айтып кеткендей, медициналық емге бара жатқан адамдар. Ал енді мынау өткен хабарымыздың бірінде осы көп қабатты үйлердің ауласын сыпырушы бір азамат хабарласып, бізде де жаңағы жұмысымызда қауіптілік өте жоғары қоқыстың арасында жүреміз. Бізден тест сынама қашан алынады деген еді. Жалпы тізімдеріңізде бар ма мұндай азаматтар? Ол адамдар қазір тізімде жоқ, бірақ ол кісілер алдағы қаулыда болған. Олар ЖКХ-ға кірген болатын сол тізімге, сол кезде олардан алды. Енді Асхат Мырза,
Желіге де келіп түскен хат бар екен. Сәлеметсіз, Талдықорған қаласында нақты қанша адам ауру жұқтырған, ақпараттарды анықтап, неге санын көрсетпейді дейді. Бұған қалай жауап береміз? Жалпы, соңғы тіркелген 8 жағдайға тоқталсақ. Соңғы тәулікте 8 жағдай дедік. 5-еуі Талдықорған, 3-еуі Алакөл ауданынан деп хабарланды. Бұл жаңа жағдайлар ма, жоқ жаңағы алғашқы науқаспен қарым-қатынаста болғандар ма, және жағдайлары қалай? Естуімізше ішінде жүкті әйел де бар сияқты. Нақтылап кетсеңіз жағдайлары қалай? Дәл сіз дұрыс айтып отырсыз. Бұлардың барлықтары алдыдағы он нәтиже берген адамдармен болған қарым-қатынастағы адамдар. Енді олардың жағдайлары барлығы жақсы. Бізде мен жоғары айтып кеттім. Бізде андай ауыр күйдегі адамдар өте аз. Талдықорғанда 83 жағдай қазіргі таңда. Жағдайларының барлығы жақсы. Қанағаттанарлық. Жаңағы жасанды өкпемен жоқ, ондайлар жоқ. Ондай ешқайсы жоқ. Жақсы, енді мынау инфекция жұқтырғандар саны 83-ке жетті деп жатырмыз. Сіз мамандар облыс орталығындағы жағдайды енді қалай қадағалап отырмақ? Қалай бағалап отырсыздар бұл жағдайды? Бұл жағдайды енді мен жоғарыда айтып кеттім. Ол жіті бақыланып отыр. Барлық қазір енді адамдар да уже үйренген. Барлық адамдарға енді айтатыным, өздері де білет. Тұмаулатып тұрсаңыздар, дене қызуы көтерілсе, сондай бір симптомдар болатын болса, бірден 103-ге звондау керек. Жәдел жәрдемге. Ол жерде барлық барған жеріңді, кіммен қарым-қатынаста болған бәрін дұрыстап айтып берсе, сол кезде ана жерде жедел жәрдем қызметкерлері дұрыс шешім қабылдау керек. Сол кезде ол солдан бастап дұрыс емге алып келетін болсақ, сол кезде біз жеңіл түрде қазіргідей адамдарды емдеп, оқшаулап үйлеріне шығарып саламыз. Бұған дейін сіз бен біз дәл осы студиямызда алгоритм дегенді көп айтатын едік. Ол жеті адамнан асса, ол жеті пайыздан асса деген сынды. Қазір байқаймын ешқандай алгоритмге біз бағынбайтын сияқтымыз. Жоқ. Ал мәселен, Алакөл ауданында бүгінгімен есептегенде жеті адамға жетті. Бұл шағын ғана аудан, халықтың тығыздылығын айтпай қояйық, халықтың санын айтпай қояйық. Енді ол жер карантин режимінде өтуі мүмкін бе? Енді біріншіден карантин бізде әлі алынған жоқ. Блок бекеттер қойылып, оқшаулап мәселен. Блок бекеттер алынады. Ол жерде эпидемия қарсы шаралардың бәрі жасалынып отыр. Енді айтатыным, жетеуі болған кезде, жетеуде жұмысқа енді келгенде, сол кезде медициналық тестіден өткен. Олардың енді үшеуі айтатын болсақ, ана мұнай құбырында істейтін қызметкерлер, үшеуі кеден жақта, достық жақта, темір жолшылар. Шекаралық аймақта? Олардың енді дәп сол халықпен қарым-қатынаста болу, не болмаса өзі елді мекенінің ішінде болған жағдайлар емес. Сондықтан енді сіз дұрыс айтып отырсыз, алгоритм бар ол. Біз міндетті түрде алгоритмларға бағынамыз. Ол жерде қазір жеті болды. Енді осыдан өшіп отса, сол кезде шешім қабылданады тиісті. Ал бірақ енді ол қарым-қатынастағы болғандардың бәрін оқшаулау, жаңағы кісілердің бәрі медициналық мекемеге жатқызу, оның бәрі міндетті түрде жасалынып отыр. Желден де хат келген екен, мешіттер ашылды ма, жұма намазына барсақ рұқсат па дейді. Мешітке қатысты. Рұқсат ашылды. Қанша адамға дейін қабылдайды? Ол жақтағы талаптар қалай? Қабылдай береді. Енді мен айтатыным, кез келген мекеме, ол тура өзінің сиымдылығына қарай ғана қабылдау керек. Енді бізге бәрімізге мәлім, өзімізде сондаймыз, басымызда бар, жұма намазға бәріміз асығамыз. Бірақ енді сәл шыдай тұру керек, сиымдылығына қарай ғана кіру керек адамдар ішіне. Оны енді мешіт қызметкерлері қадағалайтын шығар. Оны өздері қабылдайды. Және орталық мүфтияттан да оларға өздерінің бір нұсқаулықтар түсті. Уағыздың уақыты қанша қысқартылған, адам сиымдылығына қарамастан сондай. Желдету уақыты және тағы да
дезинфекциялық режимі бар, басқа да. Асхат Мырза, біздің санаулы ғана минуттарымыздың қалғанын ескертіп жатыр. Соңғы сұрағымыз болсын. Біз қазір блок бекеттерді алғанымен карантиндік режимде деп үсті-үстін айтып жатырмыз. Мына маска тағу мәселесінде қазір көшеде маскасыз жүрген адамдарға қандай шара қолданылады? Шара қолданылады. Міндетті түрде бұл кісілерге административтік айыппұл салынатын болады. Сондықтан енді мен халыққа айтатыным, иә, бәрімізді шаршадық ол бетпердеден. Бірақ қазір кішкене шыдау керек. Көп уақыт қалған жоқ. Осы бетпердені және жаңағы социалды дистанцияны сақтап жүріңіздер. Жақсы, рахмет, уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен дайым, жүздесе берейік. Рахмет. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыз дейміз. Қашанда денсаулық бірінші байлық болса, сол байлығыңызды бағалай біліңіз. Амандықтарыңызды тілейміз.